Ал адам саудасынан түсетін жылдық заңсыз табыс 150 миллиард доллардан асады. Ал әлем бойынша шамамен 40 миллион адам құлдықтың тұзағына іліккен. Бұл сандарда бүгін елордада халықаралық ұйым мамандары жариялады. Ал Қазақстан адам саудасы бойынша қара тізімде 165 мемлекеттің арасында 83-ші орында. Яғни адам саудасы біздің елде де өршіп тұр деген сөз. Өзекті мәселені көтерген халықаралық жиында Орталық Азия мемлекеттерімен қатар Ауғанстан және Иранның өкілдері бас қосты. Тақырыпты тікелей байланысқа шығып тұрған әріптесім Қарлығаш Темірбайқызы жалғастырады. Қарлығаш. Қарлығаш. Рахмет, Айжан. Я дәл қазір біз Нұр-Султан қаласында халықаралық семинарға қатысудамыз. Мұнда жеті елдің қатысуымен, құқық қорғау органдарының өкілдерінің қатысуымен шара өтуде. Дәл қазір менің қасымда еліміздің бас прокуратурасының жанындағы құқық қорғау органдары академиясының аға оқытушысы Рахметолла Балашев мырза тұр. Сәлеметсіз бе? Бірінші сұрағым, бүгінгі іс-шара Қазақстан үшін қаншалықты маңызды? Бұл іс-шараны біз Біріккен ұлттар ұйымының есірткі және қылмыстық басқармасымен ұйымдастырып отырмыз. Бұл іс-шарада біз қазір жеті мемлекетті тартып отырмыз. Ол Орталық Азия мемлекеттері және оған қоса Ауғанстан және Пакистан мемлекеттері. Бұл іс-шара өте маңызды. Неге десеңіз, ол халықаралық қылмыс есептеледі, трансұлттық. Неге десеңіз, бұл қылмыс бір мемлекетте басталса, сосын ол екінші мемлекетте аяқталады көбінесе. Тағы да статистика тоқталатын болсақ, жылына 40 миллионға жақын адам құлдыққа ұсталынады. Олардың дүние жүзі бойынша. Қазақстан мысалға осы халықаралық мемлекеттердің рейтингі бойынша 167 елден 83-ші орында қазір. А біздің елде адам саудасы бойынша қаншама факт тіркелген? Біздің елде 2017 жылғы статистиканы айта өтсек, 250-ден астам қылмыс қозғалған, қылмыстық іс қозғалған, және де одан 100-ден астам адам құлдықтан құтқарылады жылына. Бұл іс-шараның өзі басты мақсаты бұл осы қылмыстардан, адам саудасынан және мигранттарды заңсыз әкелуден табылған ақшаны, заңсыз ақшаны жылыстатудан тәркілендіруге қарсы күрес болып есептеледі. Сол үшін біз осы мемлекеттерден прокуратура және де басқа құқық қорғау органдары, қаржы барлау бөлімшелерінің қызметкерлерін шақырып отырмыз. Неге десеңіз, осы қылмыстың қаржылық жағын тергеуде ведомство аралық ынтымақтастықты жақсартуымыз керек. Оған қоса осы өнерлік және халықаралық ынтымақтасты күшейтуіміз керек. Осы семинардың қорытындысы бойынша біз есе осы мемлекеттердің жақсы мысалдарын қарастырамыз, олардың тәжірибелерін көреміз және осы мемлекеттер өздерінің тәжірибесіне енгізуге мүмкіншілігі болады осы жақсы мысалдарды. Тұшымды сұхбатыңызға рахмет. Я айта кету керек, семинар екі күнге жалғасады, яғни ертеңде жалғасын табады. Әзірге менде бар ақпарат осы. Айжан, тізгін өздеріңізде. Рахмет, Қарлығаш.